Быйыл 35 жасқа келген Арман таңғы шайын тағы да жалғыз өзі ішті. Бұл үйреншікті жағдай. Себебі ол бойдақтықпен әлі қош айтыспады. Осы уақытқа дейін қаншама рет отбасын құруға талпынғанымен қыздар оны таңғалдырудан тынар емес. Осылайша бірнеше арудан көңілі қалған Арман жалғыздыққа да үйреніп алған. Мен қазір жарты сағатта жұмыста боламын. Цех басшыларын бәрін жинаңдар. Сол жерде сөйлесеміз. Жақсы. Осындай қарбалақ жұмыс күндермен уақыт зымырап өте берді. Арманның жұмысқа кірісіп кеткені сонша, кейінгі кезде отбасын құруға көп ойлана да бермейтін болды. Таңның атысы кештің батысы, Арманның тірлігі осы жұмысы. Өз ісінің шебері. Осындай қарбалас жұмыстың арқасында айналасындағы адамдарға да аз көңіл бөледі. Болашақ жартаңдау мәселесі тіпті қалып қойған. Кейде достары бас қосқанда отырыстарға барып тұрады. Бірақ оның өзінде жұмыстан уақыт тапқан жағдайда ғана. Алло? Алло, қалайсың бауырым? Мен ғой Ержан. Жақсы, өзің? Таңдым сен Ержан. Бізде бәрі жақсы. Сенің мазаң алған жоқсың ба? Жоқ, жоқ, айта бер. Не шаруа? Бүгін біз жиналып бильярдқа бармақшымыз. Кел. О, бұның жақсысыңыз. Бірақ бүгін шыға алмаймын мына жұмыстан. Ренжімеңдер. Осы сенің ақ шаруаң бітпейді екен. Бүкіл Қазақстанның жұмысын сен істеп жатырсың ба? Өткенде де келмедің. Қайтесің сол жұмысты? Одан да көңіл көтеріп қайт. Көңіл көтергенге шіркін не жетсін. Бірақ бүгін мына жұмыстан шыға алмаймын. Келесі жолы міндетті түрде өзім ұйымдастырамын бұл шараны. Өзім міндетті түрде мойныма аламын. Жақсы, айту парыз. Келім десең, біз әдеттегі бильярд залында боламыз. Хабарлас, сау бол. Жақсы. Жігіттерге сәлем айт. Қазіргі таңда отбасын кеш құратын жастар қатары күннен күнге артып келеді. Бұл заман талабы ма? Жоқ әлде адамдардың жалғыздықты ұнатып, отбасын құрып, басқа адамдардың өміріне, тағдырына жауапкершілікті алғысы келмей, қашатыны ма? Анық айту мүмкін емес. Әр адамның өз тағдыры, өз уақыты болады. Кейбіреулері уақыт келгенде мансабым, жұмысым деп қалып қалса, кейбіреулері өмірдің қызығын көргім келеді деп уақыт өткізеді. Ер адамға да қыздар сияқты өз таңдауын жасау оңайға түспейді. Дегенмен жағдайымды жасап алайын, жап жас қызды ала саламын, менде бәрі жақсы болады деген жансақ, наным барлығында бар. Өкінішке орай, барлығы осылай ойлағандай оңай емес. Отырып қалған қызды алмаймын, жасы келген, оны не істемін деген қате ой. Жап жас қыздың да мәселелері толып жатуы мүмкін. Мысалға алатын болсақ, жас сәйкестігінің дұрыс болмағандығынан жас қыз қыдырып болмаған ойы далада және кішкентай баланың мінез құлқын танытуы мүмкін. Ал жігіт ақыл тоқтатқан отбасылық қарым-қатынасты қалайды. Отбасылық ерлі-зайыптылық күтулер мен көңілден шығулар осылайша сәйкес келмей, көп деген отбасылық мәселелер туындап, тыныштық бұзылады. Ең бастысы қарым-қатынастағы көзқарастар мен рухани жастың сәйкестігі. Отбасын құрмай жүріп қалатындардың тағы бір қате ойы – мінсіз жар кездестіремін деген ойлары. Мінсіз адамды іздеп жүріп, опық жейтіндер қаншама. Тағы жалғыз болғанның кереметі тыныштық болса, сол тыныштығынан айырылып қалармын. Басқа адамның алдында именгім келмейді және өзгергім келмейді деген ойлардан да жүріп қалатындар аз емес. Я, Нұрлыбек, қалдарың қалай? Балашаға аман ба? Аман есен. Біздің кеңсе осы. Көріп отырмын тамаша екен. Арман, жағы іс-шара маған қаттынады. Біз сол студенттерді алып келгенбіз. Арнайы бизнесмендермен жақын көріп танысын, білсін, үлгі алсын деп. Ой, тым асыра сілтеп жүрдің ғой, Нұрлыбек. Қалжың арға шыным ғой. Десе де әр адамды байлық қызықтырмай қоймайды.
Оны өзің де жақсы білесің. Оқысын, үміттенсін, үлгі алсын дегеніміз ғой. Қалғанын уақыт көрсетер. Ұстаздық мақсаттарың қызық екен. Қай курстың балалары өзі? Бірінші, екінші курстың студенттері. Арасында колледждің студенттері бар. Айтпақшы, жаңа іс-шараны жүргізген бірашашты баланы көрдің ғой? Иә. Сол біздің сыныптастың баласы. Қой. Біздің құрдастардың балалары осында жасқа жетіп қалды ма? Әрине, Арман. Мектепті бітіре сала үйленгендердің балалары студенттік жасқа ілінді. Мәсса. Кімнің баласы өзі? Райымбек деген қатарласын тоқып еді ғой. Е, соның баласы. Саған. Сен өстіп бойлан жүрген кезде олар немере сүйеді. Әй, Нұреке. Менің де маңдайыма бір шүйке басы жазылған шығар. Десе де Арман, тездету керек, тездету. Қош енді. Әйтпесе сенің балаң олардың немерелерінен де кішкентай болып жүрмесін. Әй, сен де айттың ау. Ойлан, ойлан, жылдам, жылдам. Нұреке. Өстіп отыра бергенше, жүр бір жерге барып шай ішейік. Балалық шақты еске алып, бір көсіліп жүрміз ба кейіннен. Жүр. Сәті келіп тұрған сияқты. Нұреке, бүгін қатты шаршадым мен. Турникқа көп тартылдың, содан болар. Иә. Есіңде ме, бала кезімізде бойымыз өседі, бойымыз өседі деп турниктен түспеуші едік қой. Сондағы өскен бойың осы ма? Турниктен түспеуші едің. Ең көп тартылатын сен емес пе едің сол кезде? Иә. Қазір кішкене қартайып қалған сияқтымыз. Күш-қуат азайып бара жатқан сияқты. Қойшы, сен де айтасың ғой, қартайып қалдық деп. Бір аяғың жерде, бір аяғың көрде тұрғандай не болды саған? Иә. Әйтеуір заман өтіп келеді. Біреуден жақсы, біреуден кем өмір сүріп келеміз. Дегенмен де алдыңғы буын ағаларымыздың ізін басып келеміз ғой. Айтпақшы, сен қашан үйленесің? Сұрай бермеңдерші бәрі. Тапсақ айтамыз жар салып бәріңе. Әсіресе саған бірінші айтамын досым. Сонда не ұнамайды? Әдемі қыздар көп қой. Ей, Әлішер, сен де айтасың ау. Санасын ақша мен байлық басып кеткен қыздардан қандай жақсы әйел шығады. Ондайлардың талайын тәртіпке шақырып көргенмін. Мен аяқ астынан тақырға отыруым мүмкін. Ол бизнестің заңы. Ертең ақшам бітеді. Ақшам біткенде мен де қыз болып қалмаймын ба? Иә, үйленіп алсаң ең бастысы. Басқасын өзің тәрбиелеп аласың. Тоқта, тоқта. Қызың жайын бір білсе Ержан біледі. Мен соған хабарласып көрейінші. Ой, оның анау букмекердің қасында жүрген қыздардың бәрі сондай. Хабарласпай ақ қой. Тұра тұр қазір. Алло, Ержан қалайсың? Жақсы. Жаттығу залынан шықтыңдар ма? Иә, сол. Жаттығу залынан шыққанбыз. Бір жағдайлар туындап тұр. Не болды? Әй, қорқатын ештеңесі жоқ. Сенде таныс қыз жоқ па? Сұрақты төтесінен қойдың ғой, досым. Тек Армаға қыз іздеп жүрмін демеш. Иә, сол көмектесіп жіберсек деп едім. Бірлесіп көмектесіп жіберетін ол жұмыс емес қой. Біреудің отбасына араласып дегендей. Жоқ. Отбасына араласпаймын ғой мен. Тек Арманды бақытты қылатын, бағын жандыратын қыз болса деп ойлап едім. Ол мен таныстырған қыздарды жақтыра ма екен? Өзің талаптарын білесің, бір сұмдық. Кім шыдайды ондай талапқа? Қайда барады дейсің? Таныстырып көрейік те. Ойбай, мына екеуі кәдімгідей кірісіп кетті ғой, а? Әлеке, айтпақшы, бір қыз бар. Бірақ ол да оңайдан соқпайды. Білімі мен ақылдылығына, әсіресе аспаздылығына кейде өзім де таңғаламын. Өте әдемі қыз. Байқауымша, Арман екеуі жарасып кететін сияқты. Иә. Таныстырып көрейік те. Енді көндіруге тырысайын. Сенің қолыңнан келеді, мен білемін ғой. Жарайды, тырысайын. Ал, жақсы онда, сау болыңдар. Арманға сәлем айт. Жақсы. Иә. Қыз дайын болса, біз дайын ғой. Жақсы. Нұреке, жүр, барып шай ішейік. Ішсек, ішейік. Иә, айтпақшы. Қыз деп шаршамай тұрғандарыңда бір шай ішіп алайық, қыз қайда қашады? Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум, Ереке. Қалың қалай? Жақсы, аман. Сәлеметсіз бе? Сау
Арманды үйлену туралы мәселе мазалағаннан бері сөзге беріле кірісті. Нәтижесінде достарының ұсынған қызымен танысудан да бас тартпады. Расында бұл қыз Ержан досы мақтағандай сымбатты, ақылды болып шықты. Алғашқы кездесу ұзаққа созылды. Себебі Сара Арманға бір көргеннен ақ ұнап қалған болатын. Қабат дегендей. Нұрлыбек сенің кезегің. Қазір, қазір. Бұл да болмады. Айтпақшы, Арман қашан келді? Қайсысын ұрсам болады. Ол бүгін бара алмайын деді. Қазір. Неге? Ол өткенде де келмеді ғой. Махаббаттан бас айналып жүрме. Бойдақ қой, айналса несі бар? Айтпақшы. Қалай. Бүгін Сараның туған күні. Сараның? Е. Мүмкін екеуі романтика болып жүрген шығар. Мүмкін. Болса болсын. Бақытты болса болғаны. Ол да қызығы. Біз оны Сарамен таныстырғанды, бізге кездесуге келмесін деген жоқпыз ғой. Қызық. Енді. Болмады. Ержан. Ау. Сен де қатырасың. Бүгінгі күн үшін саған көп рахмет. Өте қызықты өтті. Оқасы жоқ. Сен болмасаң бұндай көңілді болмас еді. Сондықтан да сенімен жолықтырған Ержанға да ризамын. Қойшы. Бүгінгі сыйлықтарын тым қымбат тұрады екен. Ренжімеші. Мен оларды қабылдауға ыңғайсызданамын. Өзіңе қайтарып беренші. Қандай сыйлыққа болса да лайықтысың. Тек игілігіңе жарат. Екеміздің сезіміміз сыйлықпен өлшенбейді. Сондықтан да сен оны жай ғана көңілдеп қабылда. Рахмет. Сен керемет адамсың. Сен мен жолықтырған тағдырыма ризамын. Сенде көп адамдарда бола бермейтін адамгершілік пен тазалық бар. Мен де ризамын. Еш нәрсенің керек жоқ. Қасымда тек сен ғана болсаң болды. Осындай шын көңілін білдіретін қызды қанша күттім десеңші. Алло. Арман ойындағы қызын достары арқылы тапқан үшін өзім бақытты сезінді. Бизнесі де өрге домалап, Сара екеуінің сезімдері де уақыт өткен сайын ыстық бола берді. Арман үйлену той туралы да жоспарлар құрып жүрді. Алайда барлығы ол жоспарлағандай бола бермейтін еді. Жұмысында үлкен кедергілерге тап болып, бизнесі құрдымға кетудің азақ алдында қалды. Арман күрделі қиыншылықтарға тап болды. Қалайсың, Сара? Жаман емес. Көңіл күйім жоқ қой. Жұмыстың жағдайы болмайдыр. Кеңсеге кірсем, қызметкерлердің барлығы мазасызданып, сабылып жүр. Жағдайларың тым ауыр ма? Банкроттың азақ алдында тұрмыз, Сара. Не дейді? Не үшін? Бәсекелестік шыдатпай тұр. Осындай қиын кезеңде қасында табылған қандай жақсы болған. Келші жаныма. Негізі мен сенен көмек сұрайын деп келіп едім. Қандай көмек? Тыныштық па? Қалай айтсам екен. Сен дәл осы жағдайда отырғанда айтудың өзі. Айт, айтсаңшы енді. Біраз ақша керек болып тұр. Сара? Осы кәсіпті бастатқан сен өзің едің ғой. Енді мен де тығырыққа тіреліп қалдым. Осы жолы бірден келіп шығатыр. Мен осылай қалып қоймайтын шығармын. Әлі талай көмектесем ғой. Мен енді не істеймін? Сенен басқа сенер кімім бар?
ренжімешін. Арман үлкен қиыншылыққа душар болды. Бұл тығырықтан шығар жол іздеп, түрлі жолдарды қарастырып көрді. Тым болмаса, Сарамен сөйлесіп, өзін алдамақ болды. Алайда Сара бір аптадан бері байланыс аясынан тыс шығып, Арманды ұмыта бастаған болатын. Күндер өтіп жатыр. Арманның өмірінде де айтарлықтай еш өзгеріс болмады. Сол баяғы жұмыс қыздарда нәбден көңілі қалған. Есесіне кәсібін одан әрі жандандырып, соның қызығына кірген. Ауылдағы әке-шешесі де үйлен дегеннен жалықпайды. Бұл көреміз деуден жаңылмайды. Осылайша күндер өтіп жатты. Ал бүгінгі кездесу Арман үшін бір жаңалықтың бастамасы еді. Себебі ол Ұлжан есімді аруды кездестірді. Шай, кофе? Жоқ, жай ғана су бере салыңыз. Жақсы. Және тездетіп. Қалай дайын болады, солай әкеп беремін. Сөз қайтармаңыз. Жоқ, мен сөз қайтарып тұрған жоқпын. Дөрек сөйлеп тұрсыз. Мен ешқандай да дөрек сөйлеп тұрған жоқпын, өз жұмысымды атқарып тұрмын. Жақсы. Бастығыңызға шағым түсірмей қояйын. Жұмысыңыздан айырылып қаларсыз. Менің кесірім сізге тимей қойсын. Мен ешқандай да тәртіп бұзбадым. Шағым түсірем десеңіз, өзіңіз біліңіз. Мен сізбен қалжыңдасып тұратын уақытым жоқ. Тапсырысыңызды қазір әкеп беремін. Ұлжанның тік мінезі Арманды ойландырып қояды. Әдетте қыздарға осылай қисынсыз жерден тисе бастаса, не майысып, не шатақ шығарушы еді. Бұл жолы олай болмады. Сол үшін де Арман бұл қызбен тағы бір жолығудың амалын іздегісі келді. Осылайша Арман Ұлжан қызмет жасайтын кафеден түскі ас ішуді әдетке айналдырған. Бар ойы Ұлжанды көру. Бұл әдеттегі жай ғана ермегі ме, әлде шынайы сезім бе, ол әлі білмейді. Қолы қалт босай қалса, сол қыз туралы ойлайды. Арманы Ұлжанмен кездесу. Арман көптен бері ойлап жүрген жоспарын бүгін іске асырды. Ұлжанмен кездесіп, жақынырақ танысу оның мақсаты еді. Бірақ не үшін? Сараға деген махаббатты өшіру үшін бе? Әлде жаңа өмір бастау үшін бе? Бұл жағын өзі білмейді. Мазалап жүрмін бе? Сұқаста бізде болдыңыз қой? Иә, сол сізді танитын болғаннан кейін шығарып салайын деп күтіп жүргенім. Жоқ, өзім қайтамын. Сіз мені қорқытып тұрсыз ба? Жоқ. Онда шығарып салайын. Жұмыстан күнде осындай уақытта шығасыз ба? Енді жұмыс қой, үйреніп қалдым. Көп болды ма бұл жерде жұмыс істеп жатқаныңызға? Екі айдай болды. Үйде біраз қиыншылықтар болған екен, қосымша жұмыс ретінде істеп жүрмін. Негізінде мен тігіншімін. Осында екі күн боламын. Қандай қиындық? Оны білу сіз үшін маңызды ма? Жоқ. Айтқыңыз келмесе айтпай қойыңыз. Бұлай екі жерде жұмыс істегенше, одан да бір бай жігітке тұрмысқа шығып алмайсыз ба? Сізді де, сіздің отбасыңызды да бүлдемен бүлде көрейтін. Ондай жігіт болса ғой. Ал егер де шынымен ақшасы бар жігіт сізге сөз айтса, тұрмысқа шығар ма едіңіз? Тек ақшасы ғана бар ма? Жоқ, неге? Үйі бар, жақсы машинасы бар. Жоқ, мен оны айтып тұрған жоқпын. Енді ақшасы бар адамда машина, үйде бәрі болады ғой. Айтайын деген басында мүйе болса ғой. Қыздардың бәрі солай ойлайды. Басында маған ақшасы керек емес, маған адамгершілігі, имандылығы болса дейді. Ал артынан бәрі керісінше болып шығады. Түсінбедім. Алтын көрсе, періште жолдан таяды дейді ғой. Әркім миының жеткен жеріне дейін ойлайтын сияқты. Сіздің де ойыңыздың жеткен жері сол ма? Не айтып кеттіңіз? Бес саусақ бірдей емес қой. Сонымен сіз маған жауап бермедіңіз ғой. Бай жігіт кездессе тұрмысқа шығасыз ба, шықпайсыз ба? Жауап бердім. Мен тұрмысқа шығам. Мен сізді шығарып салайын, рұқсат болса. Жоқ, мен таксимен кетемін. Онда мені таксиде ойлаңыз.
Қазір басқа біреу отырасыз. Ол қандай адам екенін қайдан білесіз? Мен сізді танитынды айттыңыз ғой. Танымасаңыз, танысамыз. Қорықпаңыз. Мен осы жақын маңда жұмыс істеймін. Сізді күнде көріп жүргеннен кейін бүгін сізді әдейі тосып жүрмін. Рұқсат болса шығарып салайын. Жарайды. Сонымен қайда тұрасыз? Ендігі Арманның жұмысы олжан болды. Тұрса да, жатса да ойлайды. Ол қыздың ашық тік мінезі оны еріксіз өзіне баурап алады. Бірақ Ұлжанның қарсыласпастан бірден телефон нөмірін бере салуы тағы да ойландырады. Әдеттегі қыздардың бірі шығар деген арам ойда келеді. Өтірік ақылды болып көрінгенімен, ішінде не жатқанын бір құдай білсін деп өзін шегіндіріп қояды. Осында екі ойдың ортасында сан құбылып жүргенде біраз күндер зулап өте шықты. Бұл шұбалаңқы сұрақтың түбіне жету үшін Арманға бір ой келеді. Алло, Ұлжан, сәлем. Сәлем, бұл кім екен? Бұл мен ғой, Арман. Өткен жолы үйіңе жеткізіп салып едім ғой. Иә, есімде. Қалың қалай? Жақсы. Уақытыңды алып жатқан жоқпын ба? Жоқ, қазір демалып отырмыз. Сені хабарласады деп күтпеген едім. Неге? Енді телефоныңды алғаннан бері қанша уақыт өтті, тіпті ұмытып та кетіппін. Ал мен сені ұмыта алмадым. Сенімен тағы кездескім келіп, телефон соғып тұрмын. Жоқ, әлде сіздің байлығыңызды алып, арбап қашып кетеді деп қорқып жүрдіңіз бе? Ой, жоқ. Неге олай ойладыңыз? Сіз де айтады екенсіз. Қайдан білейін? Сол күні ерекше шулап отырдыңыз ғой. Қыздардың бәрі сол деп. Ақша, байлықты ғана ойлайды деп. Жай әңгіме болсын дегенім ғой. Сонымен мен сізді кешке жұмысыңыздан алып кетсем, қарсы болмайсыз ба? Бір жақсы жерге барып серуенді қайтсақ дегенім ғой. Жақсы, келістік. Жақсы. Сау болыңыз. Арман мен Ұлжан ұзақ уақыт саябақта серуендеп, түрлі тақырыпты әңгіме өрбітеді. Кейде екеуінің ойы бір жерден шығады, кейде келіспей қалады. Осылайша уақытты тым жақсы өткізеді. Бірде Арманның қуанышты көңіл күйін сол баяғы арам ойы бұзып жібереді. Қыздардың бәрі бірдей, оларға тек байлық керек деген дауыс санасын жаулап алғандай. Осы сәтте Арманның көз алдына Ұлжанның бейнесі де сан қыздардың қатарынан көрінді. Аяқ асты мінез өзгеріп, Ұлжанды бас салып сүймек болады. Мұндай қадамға қалай барғанын өзі білмей қалды. Арман, не істеп тұрсың? Не болды? Бұның не сенің, Арман? Үйіме бірнеше рет қымбат көлігіңмен жеткізіп салғанға бәрі шешілді деп ойлайсың ба? Қателесесің, Арман. Мен сені ойлағандай, дәулетті жігіттердің құшағына құлай беретін ақымақ емеспін. Мен саған құршақ емеспін. Жылтырды көрсе соңынан кете беретін. Сен сияқты байлығы бар, ақшасы бар. Бірақ ақымақ жігіттерді мұны әлем қалай көтереткен, а? Ақшадан басың айналып, айналаңдағы адамдарды бағаламайсың. Сол себепті де сен қыздар туралы осындай пікірдесің. Сондықтан да сен жауызсың. Ұлжан, Ұлжан, тоқташ, Ұлжан, Ұлжан. Арман бұл болған жағдайға қатты өкінеді. Қолына келген бақ құсын ұшырып алғанына енді көзі жеткендей. Іштегі өкініш сезімі оның жанын өртеп барады. Ұлжанды ренжітіп алғаннан бері бірнеше уақыт өтті. Арманның көңіл күйі мүлде жоқ. Кейде болған жағдайды ұмыту үшін достарымен кездесіп, үйге мас күйінде келуді шығарды. Ұлжаннан кешірім сұрауға жүрегі батпайды. Осылайша уақыт өтіп жатты. Адам өз бақытын, көңілінен шығатын адамын кездестіргенде бір түсініксіз күйде болып, бұның астарында не жатыр, тағы қандай тұзақ деп қорқа бастайды.
Уйткені қаншама көңіл қалдырған адамдар жүрегін жаралап, адамдарға сенуден қалған жанның күйі осындай болмақ. Алайда өз бақыты, махаббаты үшін адам бар күшін салып күресуі керек. Қателік жасасаңыз, сол қателігіңізді түзетуде шынайы сезіміңізді, өз қателігіңізді мойындап, бар сезіміңізді сол адамға жеткізіңіз. Адам тек шынайылықты, адал сезімді ғана кешіре алады. Ожанды ренжітіп алғаннан бері Арманнан маза кеткен болатын. Ожаннан қалай кешірім сұрау оның парызы еді. Өзінің жасаған қателіктерін мойнына алып, қыздан кешірім сұрауға бел буады. Бірақ көз алдында болған бұл көрініс Арманды тағы екі ойлатады. Жүгіт Ұлжанның ауылдан келген ағасы болатын. Алло? Жақсы. Ой, ағам ауылдан келген ғой, соны шығар салып жатырмын. А, қаз бір жарты сағаттан кейін жұмыста боламын. Жақсы кездескенше. Ұлжанның өмірі бұрынғыдай жалғасуда. Ал Арман болса, екі ойдың ортасында сан құбылуымен уақыт өткізуде. Ұлжанды ұмытайын десе, бойында махаббат сезім оянған. Ал ұсыныс жасайын десе, алданып қалудан қорқар. Қанығына жетпей жатып, ой түйіндеу қате. Адам табиғатынан қиялы келеді. Көрген нәрсені өзінше түрлі ой пішіп, өрбітетін тек қана адам. Сол ойыңыздың дұрыс немесе бұрыс екеніне көз жеткізу үшін адаммен бетпе-бет кездесіп, барын ашып, айтып, анық қанығына жетіңіз. Кейде адам қате ойынан, көп қиялдаудан да бақытынан айырылып қалуы мүмкін.